Тұрғындарды нәтижелі жұмыспен қамтып, ел бойынша жаппай кәсіпкерлікті дамыту үшін ауыл әкімінен бастап, облыс әкіміне дейін барлығы жауапты. Бұл туралы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова Маңғыстауда өткізген семинар кеңесінде айтты. Сондай-ақ, биыл техникалық және кәсіби оқуға 21 мыңнан астам жас тартылады. Жалпы осы жылы 650 мыңнан астам жұмыс орнын ашу көзделіп отыр. Әлеуметтік көмекте қаралған осының тетіктері халыққа жіті түсіндірілуі тиіс, деді Тамара Дүйсенова. Жиыннан кейін министр кәсіпкерлер палатасында болды. Онда микроқаржы ұйымын республикадан қаржыландыру мәселесі көтерілді. Яғни бұл ауылдарға шығып кәсіпкерлерге қолдау білдіретін облыстағы жалғыз институт. Министр аталмыш ұйымның өңірде бастау сынамалы бизнес жобасын сәтті іске асыра бастағанын айтты. Мына ауылды жерлерде кредитті берген кезде Қазагро корпорация беріп жатыр. Қазагро корпорацияны өзі бермейді, ол шағын микрокредиттік организациялар арқылы, ұйымдар арқылы береді. Ол ұйымдарды беру үшін 3 жыл кемінде жұмыс өтілі болу керек, стажы болу керек жұмыс істеген. Ал бұл орталықтың ондай стажы жоқ екен, ондай өтілі жоқ екен. Сондықтан біз қазір ауыл шаруашылығы министрлігімен бірге біздің мына ұлттық палаталар бастау бизнесті бірге алып бара жатқандығы есебінен осы мәселені қарастырып, мына ұлттық палатаның кредиттеуге қатысу мүмкіндігін қарастырамыз. Б корпусының 1100-ден астам тұлғасы сынақ тапсырып, 85% лауазымына сай екендерін дәлелдеді. Аттестаттау қорытындысы бойынша мемлекеттік қызметкерлердің дені жоғары бағаға ие болып, тіпті бірқатарын кәсіби жоғарылату ұсынылды. Бүгін Б корпусына кіретін басшылардың аттестациядан өткізу нәтижесі жарияланды. Жалпы сынақты президент әкімшілігі, министрліктерге қарасты комитет төрағаларының орынбасарлары мен департамент директорлары, премьер-министр кеңсесі, жоғарғы сот, сенат пен мәжілістегі бөлім меңгерушілері, өкілдерінің орынбасарлары, облыстық басқарма басшылары тапсырып жатыр. Жадыңызға салайық, ақпан айынан басталған кешенді аттестация 1 шілдеге дейін жалғасады. Биылғы аттестация 3 деңгейде – республикалық, облыстық және аудандық дәрежеде өткізіліп жатыр. Біз үшін аттестация арқылы қызметкерлердің кәсіби дайындықтарын анықтау маңызды болды. Сол себепті жеке құзыретті бағалау бағдарламасы енгізілді. Қызметкерлерді өз міндеттерін нәтижелі орындауға мүмкіндік беретін 11 құзырет бойынша бағаладық. Елдегі саяси жүйені жаңғырту. Алматыдағы философия, саясаттану және дінтану институтында осындай тақырыппен конференция өтті. Белгілі ғалымдар мен ғылымға енді бет бұрған жас мамандар орам бойларын ортаға салды. Басқосуда конституциялық реформа мәселелер кеңінен қамтылды, жан-жақты талқыланды. Оқымыстылардың пікірінше, Қазақстан әлемге демократиялық қадамдармен танымал. Тәуелсіздік алған жылдардан бері жаһандық саясат сахнасында да беделі артты. Осы қоғамдағы болып жатқан өзгерістерге өзі уақытылы реакция беріп, уақытылы заңдарды өзгертіп отырса, меніңше ойлаймын, біздің қоғамымыз белсенді қоғам. Мынау соңғы талқылаудың өзінде 90-ға жуық заңның көбісі 90% дегенде адамдар, біздің тұрғындар өздерінің пікірлерін білдірген екен. Заң қызметкерлері бүгін жеке басқа қол сұғылмаушылық мәселелерін талқылады. Сәйкесінше конституциялық нормалардың дұрыс орындалуы және адам құқығының қорғалуы бас назарға алынды. Бұл ретте мамандар саяси және азаматтық құқықтар туралы сынды бірқатар заң бұзушылық факторлары да мысалға халықаралық пактіге тоқталды. Азаматтарды заңсыз қамауға алу, оларға қысым көрсету келтірілді. В результате дискуссии талқылау нәтижесінде бірқатар байламдар жасалды. Бұл біріншіден нормативтік құқықтық актіге байланысты, екіншіден конституциялық норманың ұйымдастырылуына және жүзеге асуына қатысты. Сәуір айында елімізде ауа райы құбылмалы болады деп болжанып отыр. Айдың алғашқы 10 күндігі жауын шашынды болуы мүмкін. Салдарынан кей өңірлерді су басу қаупі бар. Бұл туралы бүгін Қазгидромет мамандары мәлімдеді. Қазірдің өзінде Ақмола және солтүстік Қазақстан облыстарындағы өзен көлдердің суы қалыпты нормадан 30-60%-ға дейін артып отыр. Сондықтан Есіл, Жабай, Халықтан өзендерінде су тасқыны болуы мүмкін дейді мамандар. Сондай-ақ Қостанай облысында да жауын шашынның салдарынан өзен сулары тасуы ықтимал. Қазақстанның басым көпшілігінде атап айтқанда солтүстігінде орталығында қардың көп жауына байланысты, бұл жерде күннің күрт жылынып және де жауын шашының өтуіне байланысты далада қардың еруі болжанады деп болжам жасап отырмыз.
Кинологтар бір айлық арнай курстан өтті. Оқу-жаттығу жиыны Алматыдағы кинологиялық орталықта болды. Онда ақштан келген тәжірибелі мамандар еліміздің жас кинологтарының осы кәсіптің қыр-сырын үйретті. Ишілеттерді қызметке баптап, есірткі заттарын іздеп табуға баулудың түрлі әдістерін көрсетті. Специалисты показали очень высокие показатели. Біздің жас мамандар өте жоғары нәтиже көрсетті. Мәселен, 100 балдық шкаламен өлшегенде ең төменгі нәтиже 75%. Бұл дегеніңіз оқу курсының ойдағыдай өткенін аңғартады. Сондықтан алдағы уақытта америкалық мамандармен бірлесіп жаттығу жиындарын тағы ұйымдастырмақпыз. Елордада тіркелетін барлық жол көлік оқиғасының 7-8% қоғамдық көліктердің қатысуымен болады. Автобустар мен тасымалданатын халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін техникада олардың жүргізушілері де күнделікті тексеруден өтеді. Дегенмен кей тұста олқылықтар болып, талапқа сай келмейтін көлік желге шығып кетеді. Мұны полиция қызметкерлері автобус арнайы рейді барысында анықтады. 90 сайын өткізіліп тұратын алдын алу шарасының мақсаты ереженің барынша сақталуын қамтамасыз ету. Шара басталған күні, яғни 16 наурыз күні 70-ден аса әкімшілік құқық бұзушылық анықталды автобус жүргізушілерінің арасында. Оның ішінде 3 автобус жүйеге шығарылған жоқ. Қазақстанның конституциялық реформасы мен экономикалық бағдарламалары елді озық отыстыққа жетелейтін қадам. Қазіргі заманға құқық қорғау жүйесін дамытудың басым бағытын арналған халықаралық конференцияға қатысқан сарапшылар осылай деді. Олардың сөзінше заң үстемдігі орнаған қоғамда әлеуметтік мәселелер мен саяси қайшылықтар болмайды. Бұл елдің ішкі бірлігін сақтап, тұрақты дамуына негіз болады. Ал бейбітшілік пен тыныштықтың мекеніне айналған мемлекетке қашан да инвесторлар ірі көлемде инвестиция құйып өндіріс ашуға ниетті. Біздің заңдарымыз халықаралық тәжірибеге, халықаралық стандартқа сай болу үшін біз басқа мемлекеттердің эксперттерден шақырып, солармен пікірлесіп, қандай олардан жақсы жағдайлар бар, сол пікір алмасудың арқасында бүгін заңдарға енгізіп жатырмыз, жақсы өзіміздеріміз өзгерістерді. Бүгін Германияның Баден-Баден қаласында үлкен жиырмалық елдерінің саммиті ашылды. Халықаралық жиынға осы ұйымға мүше мемлекеттердің қаржы министрлері, орталық банк басшылары, халықаралық валюта қоры өкілдері қатысып жатыр. Кездесуде талқыланатын басты тақырып протекционизм немесе мемлекеттердің сыртқы сауда саясатында ортақ консенсусқа жол жеткізу мәселесі. Дональд Трамп билікке келгелі Құрама Штаттар импорттық тауарларға салықты көбейте ме деген қауіп күшейіп келеді. Мұндай оқшаулану саясаты қазір көптеген мемлекеттерді алаңдатып отыр. Үлкен жиырмалық саммитіне орай Баден-Баденде қауіпсіздік мейлінше күшейтілді. Өйткені сәрсенбіде Германия қаржы министрлігінің ғимаратынан жарылғыш зат табылды. Ал бейсенбі күні Париждегі халықаралық валюта қоры кеңсесіне хатқа салынып жіберілген бомба жарылысынан бір қызметкер жараланды. Екі бомбаның да Грекиядан жіберілгені дәлелденіп отыр. Бүгін Израиль әскери ұшақтары Сирияның әуе кеңістігін бұзып, Пальмира маңында снаряд жаудырған. Ал Араб Республикасының авиациясы мұны агрессияға теңеп, бір израильдік ұшақты атып түсірді. Бірақ бұл ақпаратты Тель-Авив растамай отыр. Сирия әскерінің қолбасшылығы мәлімдегенде, Израиль осы әрекеті арқылы Даишқа көмектеспек болған. Айта кетсек, Сирия армиясы Ресейдің көмегімен Пальмираны жақында екінші рет Даиштан азат етті. Ал Алеппо маңындағы Әл-Джина қаласында әуе соққысынан мешіт қирап, 42 адам опат болды. Қанды оқиға кешкі намаз уақытында болған. Ғимаратты кім бомбалағаны белгісіз. Бір анығы, мұнда кейінгі айларда Сирия әскері де Ресей мен ақш әуе күштері де қарулы топтардың позицияларын атқылағаны белгілі. Он екі сурет тәлкекке түскен 12 тағдыр. Мүгедектердің халықаралық ұйымының фотографы Сирияға арнайы сапарлап, жарымжан жандарды 15 күн бойы түсіріпті. Жансыз бейне емес, құдды өзімен бетпе-бет кездесіп тұрғандай әсер қалдырады. Бір жасында аяқсыз, ата-анасыз қалған Халет, протезбен жүрудің машақатын тартқан Абдаллах, ал мынау тепсе темір үзетін жаста, арбаға таңылып дәрменсіздік танытқан Камел. 60 жастағы Мухеликана сол сұм соғыстың кесірінен бір түннің ішінде оң аяғынан 9 баласынан айырылыпты. Тән жарасы әлдеқашан жазылған, бірақ жан жарасы ешқашан жазылмаса анық. Қазір жалғыз басты қария Иорданиядағы босқындар үйінде тұрып жатыр екен.
Мен осы көрме арқылы Сирияда бейбіт тұрғындардың нысанаға айналғанын көрсеткім келді. Қаншама жастың өмірі қыршынан қиылып жатыр, мүгедектер көбейді. Бұлар өмірді өз елін сүйетін жандар. Қазір Сирия мен шекаралас елдерде бас сауғалап жүр. Бомбалау тоқтаса, елдеріне оралуға әзір. Handicap International мамандары бұл жандарға психологиялық, медициналық, әлеуметтік көмек көрсетіп жатыр. Қайырымдылықпен айналысатын ұйым Сирия үкіметімен оппозиция өкілдерін бір үстел басына жинап, қайырымды іс жасаған қазақ еліне тәнті. Қазақстанның бітімгерлігіне Еуропарламент депутаттары да жоғары баға беріп отыр. Тараптардың Астана алаңында кездесуі көңілге сенім ұялатады. Қазақстан президентінің арағайындық етумен Башар Асад тарапымен оппозиция өкілдерінің жеке амбицияларын, өз мүдделерін ойлауды тоқтатып, елдің болашағына алаңдағандары жағымды жаңалықтың басы іспеттес. Қазақ президенті Нұрсұлтан Назарбаев тараптардың ортақ мәмілеге келуіне қолынан келген бар жағдайды жасады. Енді осы еңбек еш кетпеуі керек. Астана процесі халықаралық қақтығысты реттеуге бағытталған маңызды қадам. Оқтың ортасында қалған халық мамырда қазақ жерінде өтетін кезекті келіссөздерден үлкен үміт күтеді. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Брюссель, Бельгия. Наурыз айының соңына дейін Экспо 2017 көрмесіне қатысатын 115 елдің павильонының құрылысы толық аяқталады. Бұл туралы бүгін журналистерге Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясының халықаралық қатысушыларымен жұмыс жөніндегі департамент директоры Илья Оразахов мәлім етті. Көрмеге қатысатын елдердің ішінде 103-нің павильоны тапсырылды, ал қалған 12 елдің павильонын тапсыруға дайын тұр дейді ол. Айта кетейік, бүгін Экспо компаниясына Қытай мен Австрия елдерінің павильондарының соңғы құрылысы жұмыстары пысықталды. На сегодняшний день с точки зрения организаторов қазіргі таңда ұйымдастырушылардың ұйғарымы бойынша ешқандай мәселе жоқ. Павильондардың құрылысы да жұмысы да жоспарға сай. Көптеген техникалық және басқа да мәселелер дер кезінде және жедел шешілді. Тахауи Ахтанов атындағы облыстық драма театрында «Тілеу батыр» спектаклінің тұсаукесері өтті. Бұл 17-ші ғасырда қазақ халқының батыры Сайрам соғысының сардары атанған тұлға туралы жаңа тарихи драма. Қойылым қазақтың өр намысын, қайтпас рухын, атамекенді жоңғар шапқыншылығынан азат етуде қасық қаны қалғанша жайқасқан атақты баһадүрдің ерліктерінен сыр шертеді. Пьеса авторлары жазушы, драматург Дулат Исабеков пен Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Мырзан Кенжебайұлы. Тілеу батыр бүгін қойылып отырған пьесаның осынау Ақтөбе өңірінің тумасы, Ақтөбе өңірінен кеше 17-ші ғасырда өмір сүрген 1684-85 жылдар Тәуке ханның тұсында Сайрам соғысы деген атақты соғыс болды. Сол соғысқа бұл кісі осы кіші жүзден әлімнен, шектіден, жаңа байылынан, байбақтан, жетірудан біреулер 12 мың дейді, біреу негізінде 17 мың әскер жинап, баласы жолда аяқпен екеуі сөйірді соғыста қаза тапты. Мінекей, отаншылыққа тәрбиелейміз, ел сүйгіштікке тәрбиелейміз деген осыны артық мысал бола ма? Күй құдіреті. Осы тақырыпта бүгін Астана қаласының ұлттық академиялық кітапханасында күйші композитор Қаршыға Ахмедияровты еске алу кеші өтті. Шараның шеңберінде Алғы Ахмедияровтың өмір белестері кітабының да тұсауы кесілді. Салтанатты кешке шығармашылықты терең түсінетін зиялы қауым өкілдері мен күйшінің жақындары жиналып естеліктер айтылды. Мұндай шаралар кейінгі ұрпақтың рухани тұрғыда қуатталып, тағылым тәрбие теруіне тікелей ықпал етеді дейді аға буын. Жағамыздың бір ерекшелігі, бұл кісі мына домбыра саласында көптеген күйлер жазған композитор болып табылады. Ән саласында да көп еңбек етті. Ол кісінің мысалы фортепиано мен домбыраға арналған шығармалары, тағы да басқа қобызға арналған шығармалары, камералық дүниелердің ішіндегі мына ұлттық нақыштағы ең бір ерекше туындылар болып біздің мәдениет қазынамызға қосылды.